12 жасқа толған балаларға арналған. Аллаху акбар, Аллаху акбар. Ла илаха илляллах. Ассаламу алейкум, құрметті көрермендер. Қасиетті жұма баршамызға мұбарак болсын. Бүгін студиямыздың қонағы Өрбісінов Аслан, Маңғыстау облыстық Бекет ата мешітінің найб имамы. Ассаламу алейкум, қош келдіңіз. Уа алейкум салам ва рахматуллахи ва баракат. Хош көрдік. Ал ендігі бүгінгі талқылайтын тақырыбымыз ер адамның отбасы алдында жауапкершілігі мен міндеті. Ендігі осы көп жерлерде естіп жатамыз шариғат бойынша ер адамның мойнына жүктелгендігі мәселелерді. Ендігі осы ер адамның жауапкершілігі жайында осы отбасының соның ішінде міндеттері қандай болса, отбасы мысалы өзімізге үлкен бір алдымызға мақсат қойып алып жатамыз. Ал біреулер жай жеңіл қарап жатады. Осы қандай мысалы жауапкершіліктер, қандай міндеттер бар? Осы жайында бір кеңінен ер адам не нәрсені осы отбасына қандай мәміледе болу керек екенін бір жайында айтып өтсеңіз иншалла. Бисмиллахиррахманиррахим. Әлемдердің иесі Аллаға шексіз шүкір болғай, оның елшісі Мұхаммед Мұстафа саллаллаху алейхи ва саллямға шексіз Алладан салауаттар мен сәлемдер болғай. Енді ислам айтып жүрміз, бұл кемелдік діні, исламдағы неке деген дүние бар. Исламдағы әкенің орны, ер адамның орны. Ер адам, Алла Тағала қасиетті Құранда ер адамның бір саты жоғары тұратынын айтады. Қазақтың да мына дастандарында білесіз, ең бірінші жаратылған Адам алейхиссалам. Пайғамбарымыз хадисін жақсы біледі қазақтар. Хауананы оның қасына серік болсын деп қабырғасына жаратқан. Сол үшін де ер адам қалай болғанда да бір саты жоғары тұрады. Мына өмірлік алаңда. Бірақ Алланың құзырында дәрежелері бірдей. Алла Тағала ер адам мен әйел адамның осы өмірдегі былай біздің тілмен айтқанда рөлін беріп қойған. Мысалы, бұл жерде әйелді төмен түсіру деген мағына шықпайды. Дұрыстап қарайтын болсақ, пайғамбарымыз алсам не деді? Жұмақ ол ананың табанының астында дейді. Қазақ не дейді? Ананың қарғысы шоқ, әкенің қарғысы оқ дейді. Бұның өзінің тепе-теңдігі бар. Ер адам ақылмен де қарайтын болсақ, күш жағынан да, моральдық жағынан да, физикалық жағынан да әйел адамнан күшті болады. Сол үшін мысалы, некелескен кезде де талақты Алла Тағала ер адамға береді. Ер адамның жаңағы талағы ол некені бұзады. Ал әйел адамдікі ол некені бұзбайды. Осы танақта нені тепе-теңдік жаңағыдай баланс бар екенін көруге болады. Енді жаңағы өзіңіз айтып отырсыз, әртүрлі жағдай болып жатыр деп. Шынымен де ез еркек дейміз ғой. Мешіттерімізге келіп жатады қарындастарымыз, апаларымыз. Мен мүгедек бала бағып отырмын, маған көмек керек еді деп. Ол кісіні мұқтаждар тізіміне тізіп, бір мешіттен қайырымдылық жасалып жатқан кезде бір қайырымдылық жасайын десең, ол кісі шарттарға сай болу керек, мұқтаж адам болу керек. Сұрасаң күйеуі бар. Күйеуіңіз қайда? Ішіп жүр дейді. Мысалы, жауыңа да қаламайсың. Өзіңнің қызың бар, қарындастарың бар. Ол да бірудің қызы, қарындасы екенін қарап отырып, бір қиналып қаласың. Енді оның бәрі ненің кесірі? Сол еркек бірінші отбасынан, тәрбиесінен
Экинчи Кудайдын алдындагы жоопкерчиликке мен бермегенден. Сүйтүп ийиз болуп жүргөнү. Сол үчүн де мусулман адам динди кабылдагандан кийин, өзүнүн ата дини ислам болгондон кийин бул маселелерге карау керек болот. Осуну әке баласына, бала ұрпағына, ұстаз шәкірттеріне үйрету керек. Осы нәрселерге мән берілмегеннен кейін жаңандай оқиғалар белең алып жатады. Мұсылман адам ешқашан да ұмытпау керек, егер ер болатын болса, өзінің әйеліне, өзінің қыздарына жауапты. Жалпы исламда әйел адам біреудің жауапкершілігінде болады, әр қашанда. Ер қыз болатын болса, жаңағы бір үйдің қызы болатын болса, әкесі жауапты болады. Әкесі дүниеден өтетін болса, ер бауырлары жауапты болады. Егер күйеуге шыққан болса, тұрмыс құрған болса, оның жолдасы, күйеуі ол үшін Құдайдың да, адамзаттың алдында да жауапты болатынын білу керек. Түсінікті. Ендігі осы отбасын бізде де осы қазақта жалпы, мысалы, қалыптасқан нәрсе, ол не? Ер адам отбасын напақымен қамтамасыз ету. Ал ендігі қазіргі таңда көріп жатамыз, көп жерлерде кейбір отбасыларға барсаң, еркегінен гөрі әйелі табысты көп тауып жатады. Осы мәселеде мысалы үйдегі сосын кекілжіңдер басталып жатады. Осы жақта да мысалы проблема басталып жатады. Негізінде осы үйдің отбасы шаңырақтың табысын осы ер адамның мойындағы міндет пе, міндет емес пе осы табыс табу? Немесе әйеліне табып қойып, өзі жата беруіне болатын жолдар бар ма? Нәпақа ол ер адамның мойындағы дүние, дүние. Алланың хикметін қараңызшы. Егер әйелі жұмыс жасап, күйеуінен көп ақша табатын болса, өзіңіз айтқандай, отбасында береке кетеді. Әртүрлі кекілген жіңдерге барады. Неге? Себебі Алла Тағала адамды жаратқаннан кейін адамға ненің пайдалы, ненің зиянын екенін білуші. Алла Тағала қойып берген заңдылықтардан аспау керек. Сіз білесіз бе? Білесіз о? Шариғатта қасиетті мекен қажылыққа махрамсыз бара алмайды әйел адам. Оның қасына әкесі, бауыры немесе жолдасы болу керек. Сол үшін де әйел адам күйеуіне мойынсыну керек. Оны көптеген хадистерден де көреміз. Әйел адам күйеуінің алып келген табысын өзінің ретімен жұмсау керек. Сол шаңырақтың түтінін тұтатып отыру керек қой. Дұрыс. Ендігі осы айтып отыр, жарымен әйел адамды ендігі, ал енді ол қандай мәміледе болу керек осы? Ер адам өзінің әйелімен осы қарым қатынасқа неге бару үшін, оған мысалы жаңағы ендігі көп жерлерде кездестіріп жатамыз, еркегі әйеліне мысалы мен табыс тауып келіп отырмын, мен мысалы шаршап келіп отырмын, мені мазалама, бала шағаны жина, шай тамақты бер, тіп тыныш бол дегендей мысалы талаптарды қойып жатады. Осындай талаптарды қоюға оған рұқсат бар ма, жоқ па шариғат жолы бойынша? Ондай талап әрине жоқ. Жаңағы көркем мінез. Пайғамбарымыз сасының хадистеріне қарайтын болсақ, әйелдермен жақсы болғандар, араларындағы жақсылары әйелдермен жақсы болғандар дейді. Мысалы, мынандай дүниелер бар, біздің ауыл жақтарда көп болады. Кейбір ауылдарда ошақ басында еркектер жүрмейді деген түсінік бар. Негізі, ол томпақтау. Пайғамбарымыз сасының өмірінде үй жұмысына да кір жуу болсын, бала бағу болсын, Пайғамбарымыз сасының оның бәрін істеген. Адамзаттың асылы, Алланың ең сүйікті құлы, Мұхаммед Пайғамбар Мұстафа салам, үй мәселесінде әйелдеріне көмекші болған, және Пайғамбарымыздың басқа хадистеріне қарасаңыз, жаңағындай жұбайларыңмен жақсы болыңдар, көңіл көтеріңдер деген сөздері, арадағы бір жылулықты сақтау, жаңағы енді мынандай нәрсе ғой, Пайғамбарымыз сасам айтады ғой, өзіне тілегенді өзгеге тіле алмайынша сендердің имандарың толық болмайды дейді. Ла ахадукум
La yu'minu ahadakum деп айтады жаңа хадисте. Яғни иман жоқ сендерде дейді. Сол үшін де сенің алып отқан келіншегің сенің қызың сияқты біреудің қызы болды. Иә. Сондай бір мәміледе болу керек мұсылман адам. Түсінді. Ендігі осы жалпы үй шаруасында айтып өттіңіз, енді үй шаруасында жәрдемдесудің бір өзінің шегі бола ма, немесе барлық нәрсені жаңағы күйеуі толықтай, мысалы қай бір шаруаны жасап отыр, барып кірісіп көмектесу мойнында міндет пе? Себебі мысалы жаңағыдай айтып отырсыз, мысалы жаңағы көп жерлерде осында кейбір жерлерде айып көреді ер адамның мысалы қазан басында жүруін, ал көпшілікте мысалы жаңағы келіп отырған кезінде қонақ келіп отыр, немесе ас садақамызды беріп жатқан кезімізде, ал енді соның жақтағы үлкен күш қайратты талап ететін жұмыс. Мысалы қазан басында жұмыстардың мысалы көпшілігінде осындай шаруалардың барлығын толықтай ер адам өзінің мойнына алған дұрыс па? Үй шаруасында бір өзінің әйтеуір бір шекарасы бар ма? Осындай нәрсеге дейін барып істейсің, одан артық істемейсің дегендей, мысалы кірді жуысқанда тек сығысасың дегендей, мысалы. Ал немесе жалпылама толықтай барлық нәрсені әйелдің мойны, мысалы, мойнына жүктеп қоямыз ба? Жоқ, әрине. Егер жаңағындай үлкен күшті талап ететін жұмыс болатын болса, үйдің шаруасы болатын болса, әрине ол ер адамның міндеті. Себебі пайғамбарымыз саллаллаһу алейхи уассаламның тағы да бізге үлгі болған пайғамбарымыз саллаллаһу алейхи уассаламға қарайтын болсақ, Али радиаллаһу анх пен оның қызы Фатима анамыздың ортасында бір кішкентай ыдыс-аяқ сылдырласа, пайғамбарымыз айтатын болған, Әлидің жұмысы түз, Фатиманың жұмысы үй деп. Яғни ер адам түздің адамы деген қазақта сөз бар. Негізгі ер адамның жұмысы ол түзде. Жаңағындай мәселеге келген кезде, әрине әйел адамға жол жоқ, оны ер адам жасайды. Ол ақылға салып қарағанда да солай. Яғни адамгершіліктен мұсылман адам аттап өтпеу керек. Түсінікті. Ендігі осы көп жағдайларда бізде осы отбасыдағы көп нәрселерде мынандай бір жағдайлар кездесіп жатамыз. Әй анау ма күшік күйеу деген сөзді кездестіріп жатамыз. Апарып бір жаңағы қайын жұртына тіреп тек бір мәмілеге, бір сол үйге қызметке бір кірісіп, немесе соған бір жақындап кетсе, ол күшік күйеу деп мысалы атты қойып қойып жатады. Сол үйдің барып отын жағып жүреді деп, сол үйдің қызметшісі деп. Сол бір осы да осы жұбайының туыстарымен сыйласуға шариғат жолы бойынша рұқсат бар ма? Одан кейін осы қаншалықты қалай мысалы нету керек, немесе мүлдем байланысты үзіп тастау керек па ол жақпен? Жаңағыдай осы күшік күйеу деген сөзде мысалы қазақта осы біздің ислам дінімізден ұштаса ма, немесе тек бер жағында бір шыққан бос әңгіме ма? Негізі күшік күйеу деген жаңағы ер жігіттің үш жұрты болады дейді ғой. Өз жұрт, ағаш жұрт, қайын жұрт. Қайын жұртқа жұмсақ болу, қайын жұртқа пайдалы болу бұл күшік күйеу болып есептелмейді. Негізгі көзқарас бойынша күшік күйеу деген әйеліне сенім артып алған еркек. Жаңағындай еркектік орысша айтқанда стержен дейді ғой. Стержені жоқ, әйеліне бүкіл нәпақаны, ішер жемін, киер киімін асып саған. Еркекті атауы болады күшік күйеу деп. Бірақ үш жұртына пайдалы болған еркекті күшік күйеу деп ата алмаймыз. Себебі ислам оған рұқсат бермейді. Пайғамбарымыз саллаллаһу алейхи уассаламның тарих жолдарына қарайтын болсақ, пайғамбарымыз саллаллаһу алейхи уассалам өзінің жұбайы Хадижа анамыздың бауырларына одан қалса оның достарына да көмектесетін болған. Сол үшін де ол өзіңіздің де күйеу балаңыз болса мысалы, алдыңызда әке деп жүгіріп жүрсе қалай боласыз мысалы? Сол үшін де оның бәрі ақылға салынып, ақыл таразысымен қарау керек деп ойлаймын. Ендігі осы отбасы мәселесінде көбінесе бала шағаның тәрбиесін көп әке аналар өзінің жауапкершілігінен ығыстырып тастап жатады.
жанагы мектептин мисалы ол жанагы немесе аппаратта таа бир кошумчага берет, таа да бир нерсеге берет. Айтыр бала мени мазаламаса болду деген эсепке келет. Ол сурастырып жатсаң, мисалы көп деген мисалы немесе бир калталы азамат немесе соган элек деген бирөөлөр неси бала чагасын түгөлдөй со жакка барып берет. Түгөлдөй элдин, халктын жанындай айтыр ар бир жанага акшалатын адамдын колуна тарбияге берсе. Осы канчалыкты дурус? Канчалыкты мисалы осы шариатка сыйымды? Әкенің де жалпы шариатымызда осы қазақ салт дәстүрінде әкенің мектебін жаңағы берген тәрбиесін мың мектепте бере алмайды деген сөз бар. Иә. Иә. Әкенің орны балалар үшін оның тәрбиесі ерекше. Мысалы, қазіргі күнде қарап отыратын болсақ, мына батыстан келіп жатқан бір құйтырқы саясаттар бар. Осыдан 20 жыл бұрын, мысалы, көз көрмеген, құлақ естімеген дүниелер қазір болып жатыр. Қазіргі ер азаматтар, ер балдар жағы қыз текелікке мән беріп жатыр. Бейім болып бара жатыр. Оның несі? Кесірінің бірі осы әкенің балаға деген тәрбиесінің жоқтығы. Баланы қазір батыстың каналдары, интернет сайттары тәрбиелеп жатыр деген сөз. Сол үшін де оның әрбір қазақ білет, әкенің өзінің тәрбиесі, ананың тәрбиесі. Жаңа айтады ғой қазақ, әкеге қарап оқ жонар, шешеге қарап тон пішер дейді. Қызын алсаң шешесіне қарап ал дейді. Бұның бәрі біздің шариғатымызбен, дінімізбен әкенің орны, шешенің өзінің тәрбиелік орны бар екенін көрсетеді. Енді көп жағдайларда және көз кездестіріп жатамыз. Кейбір ер азаматтар мақтанып отырады. Ой, мал баламды пәлендей жерге апарып беремін, анандай жерден бас шыққасын. Ан жаққа барады. Ол пәлендей уақытта бітеді, мынаусы күтіп тұрады, оған барады. Сонымен сілесі қатып үйге келіп жаңа ұйықтап қалады, таңертең тұрады, тағы да сонымен кетеді деп. Негізінде расында келген кезде біздің де әкенің де ол жерде балаға деген үлесі болу керек екен. Ендігі осы балдарымызды тағы да тек қана жаңағыдай жақтарға үйретіп жатады. Әй, бір кішкене исламнан, шариғаттан үйретпейсіз ба деген кезінде, оны ертең өзі үлкейген кезінде, жасы жеткен кезінде үйреніп алады деген ұғымға барып жатады. Осы негізі келтелі кетпей ма? Немесе шариғатты үлкейген кезінде үйренген жөн ба? Негізі мына ұстаздарымыздан сөз бар ғой. Қартайғанда сен Құдайға да, адамға да керек емессің. Қартайғанда не көзің көрмейді, Құран оқи алмайсың, не тілің сынбаған, адамға да, Құдайға да керек емессің деген сөз бар. Сол үшін де жастайынан тақуалық жасап, құлшылыққа бейім болып, Құранға жақын болған адам жаңа қартайғанда дінге келген адамнан хайырлы да. Сауабы да молырақ. Ол енді сылтау іздеп, жаңа маңдайын сәждеге қойғысы келмей, Құдайдың алдында еңкейгісі келмей жүрген адамдардың бір айтқан әңгімесі. Негізінде осыны біздер онда бала кезінде демек үйрету мойымызға міндетіміз ғой. Міндетіміз әрқашан. Әрбір әке шешенің. Ол үшін ертеңгі күні о дүниеде сұрала ма, сұралмай ма? Жаңағы осы балаңа қандай тәрбие бердің, отбасында жаңағы қандай нәпақамен қамтамасыз еттің деген әйелің мен ағайын туыспен қандай қарым қатынаста болдың дегендей. Әрине Ибрахим алейхиссаламның дұғасы болу керек. Я Алла тағала менің әке шешеме мейірімді бол. Мені кішкентай кезімде маған қандай мейірімділік көрсеткен болса, сен де оларға мейірімді бол деген дұғасы бар.
Balanın akıl iyisi jetilip, жаңағы әкенің шешенің үш міндеті бар ғой. Баласының алдындағы бірінші мағыналы ат қою. Азан шақырып мағыналы ат қою. Екіншісі жақсы тәрбие білім беру. Үшіншісі жақсы жарға жолықтыру дейді. Сол үшін де бұл әке шешенің әкенің балаға деген міндеттері. Бұдан біз құтыла алмаймыз былай айтқанда. Осы балаға осы нәрселерді ата-ананың мойындағы міндеті қалыптастырып, жаңа жағдайын жасап беру керек екеніміз ғой. Ал ендігі осы мәселеде көп отбасыларда көріп жатамыз. Өзі білет, баламның, қызымның өзі білет деп жаңағы өзіне сілтеп қойып жатады. Қазірде өздігінен білет, ары қарай өзіне деп деп. Тіпті жаңағы қызының үйіне қай уақыт кетіп, қай уақыт келіп отқандан да, балаңда қай уақыт кетіп, қай уақыт келіп отқандан да бейхабар болып отырады. Тіпті сұрай алмайды да баласынан. Қашан келе кетіп баратқан кезінде қайда баратсың деген сөзді де айтылмайды. Қашан келесің деген сөзді де айтылмайтын ата-аналар бар. Оларға қандай қауіп бар? Немесе оларға ешқандай шариат жол бойынша еш нәрсе жүктелмейді ме? Міндет емес пе ол? Негізі қазақта сөз бар ғой енді өзіміздің бізде құндылықтар бар. Иә. Сол құндылықтардың әлсіреуінен бұның бәрі де. Қазақта әдемі сөз бар. Қызды 40 үйден тыю деген сияқты. Бұның бұған ойланып қарайтын болсақ, жаңағы бала ол әрқашанда өскенше ақыл есі толықсқанша айтып өттік қой әке шешенің жауапкершілігінде. Себебі неге? Бала өзі ақ пен қараны ажырата алмайды. Бала әлі әкенің басқан ісін ізімен ізін басып оның жүрген жерімен жүрген жоқ. Әке сол үшін де үйдегі ұстаз, жол көрсетуші адам. Сол үшін де біздің қазаққа ол таңсық нәрсе емес. Баланың әке шешенің тәрбиесінен тыс өсуі деген, еркін жүруі деген, ол қазаққа белгілі бұрыннан ата-бабамыздан келе жатқан тәлім тәрбие. Түсінікті. Енді осы, демек осы орайда біздер әрбір баламызды, қызымызды қадағалап, олардың баратын тұратын жерін толықтай өзіміздің немізге алуымыз керекпіз ғой. Осы жағдайларда көбінесе кездесіп жатамыз. Тіпті бала үйленбей, қыз тұрмысқа шықпай, әке шешесінен бөлек тұратындар да пайда болды қазіргі таңда. Тіпті ендігі алыс жерде оқуға кеткен баладан бөлек, дәл сол екеуі де бір қалада тұрады, бірақ бала маған қазірше отбасым қажет жоқ, бірақ маған жалғыз өмір сүргім келеді деп. Қыз балада мысалы маған деген әзірше отбасым қажет жоқ, бірақ мен жалғыз өмір сүргім келеді дейтіндер бар болып кетті. Осы өзіміздің қазақтың ішінде. Олар сол отбасын құрмай тұрып, бірақ кәмелет жасынан асқан. Солайша ата-анасының жауапкершілігінен, өз тілінен шығып кетуге рұқсат бар ма? Енді бұл жерде әрбір жердің өзінің заңдылықтары бар. Мысалы, қасиетті Құранға қарайтын болсақ, Алла Тағала айтады, мен сендерді әр түрлі рудан жараттым, жаңағы әр алуан қылып жараттым, бір-бірлеріңді тану үшін дейді. Сол үшін де жаңағы географиялық ауа райына қатысты әрбір жердің өзінің тілі, салты, дәстүрі, менталитеті болады. Бала егер солай бөлек шығуға жаңағындай бір өмірлік кедергімен немесе соған мұқтаж, соған міндетті болатын болса, егер шариғат шеңберінен шықпайтын болса, ол мәселелер жасауға болады. Бірақ әке шешенің разылығы болмаса, ол дұрыс емес болады. Әке шеше разылығын қазақ жақсы біледі. Пайғамбарымызды айтпай ма? Саллаллаху алейхи ва саллям. Алланың разылығы ол. Әке шешенің разылығы ол Алланың разылығы. Әке шешенің ашуы ол Алланың ашуы дейді. Қалай болғанда да әке шешеміз разы болса,
dinin şeңберінен, Алланың қойып берген сызықтарынан аспасақ, біздің жасап жатқан ісіміздің берекеті болады. Түсінікті. Енді осы орайда, демек біз жаңағы бала шағамыз егер де біздің қадағалауымыздан шығып, жаңағыдай бөлек өмір сүрем дейтін болса, егер де ата-ана разы болатын жағдайда ғана жаңағыдай барып тұруына болады. Ал егер де енді көбінесе жағдайларда кездесіп жатамыз, ата-ана амалсыздан разы болып жатады ондайларға. Мысалы, енді ризамыз ғой деп қойып отырады. Енді қайтеміз енді одан басқа амал қанша деп. Разы болмағанда басқа жол жоқ деп қояды. Мысалы, егер де сол кісіде балам мен саған наразымын қал деген кезде бала қалатындай баға бар болса, мен наразылығымды білдірер едім дейді. А қазіргі таңда ондай және разылығына қарап тұрған бала жоқ дейді. Сол үшін сондай разылықты білу үшін ол бастан қандай тәрбие берген жөн болады балаға? Тағы да өзіміздің қазақтың жаңағы қасиетті мағыналы сөзіне тоқтайтын болсақ, айтады ғой, Құдайдан қорықпағаннан қорық дейді. Баланы ең басты Алладан, Құдайдан қорқуды үйрету керек. Құдайдан қорыққан бала ол қалай болғанда да Құдайдың разылығын табатын жолдар істейді. Қанша балаға тәрбие бермесеңіз де, қанша балаға жақсылық жасамасаңыз да, егер баланың өзінің жаңағындай ақылы болатын болса, шариғатқа үңілетін болса, жұмаққа ананың, әкенің разылықсыз кіре алмайтынын түсінген бала болатын болса, ол әке-шешесіне жақсылық жасаудан тайынбайды. Сол үшін де ең бірінші Құдайды танытып үйрету керек екен. Түсінікті. Рахмет, Алла разы болсын. Ендігі осы ер адамның отбасының алдындағы жауапкершілігі мен міндеті жайында толығынан көрермендерімізге иншалла жақсы уағыз насихатыңызды шариғаттан иншалла мәнді мағыналы өсиеттеріңізді айттыңыз. Алла сауаптан жазсын. Баршамыз. Ал енді құрметті көрермендер, барлығымыз да отбасымыздағы жауапкершілігімізді ешқашан ұмытпайық. Мойнымызда міндеттерімізді жасап жүрейік. Бүгінгі ұрпақ ертеңгі біздің тарихымызды, біздің болашағымыз. Сол себептен әрдайымда отбасымызды берекелі, шаңырағымызды биік, босағамызды берік, керегімізді кең ұстайық. Жұмадан жұмаға жүздескенше аман болайық. Аллаху акбар, Аллаху акбар.